Тойбек бауырмыз, ұстаз, менің балам балиғат жасқа толғаннан бастап намаз оқып жүрді, бірақ колледжге түскеннен кейін тастап кетті. Қалай намазға қайтаруға болады дейді. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде айтады, өзіңді және жанұяңды, отбасы мүшелеріңді тозақ отынан құтқар дейді. Ақиқатында әрбір шаңырақтың иесіне сол отбасы мүшелерінің имандылығы үшін алаңдау міндетті дүниенің бірі. Перзенттеріңізді көркем түрде насихаттап, намаздың парыз екендігін айтып жүруіңіз керек. Иншалла, Аллах Тағаладан дұға жасап, жалбарынып, перзенттеріңізге иманның қуаттылығын сұрауыңыз керек. Намаз оқып жүрген бала намазына қайтып оралады. Тек қана көркем түрде насихат жүргізіп отыру керек. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде ескерту мүминдерге пайда береді дейді. Адам дүниеге алданып, сол құлшылық ибадаттан алыстап қалуы мүмкін, бірақ әрдайым ескертуді талап етеді, ескертіп отыру керек. Қаракесек бауырымыз сұрақ қойып жатыр. Мынау жалпы общий бания дейді ма? Жалпы адамдар бірінің алдында бірі әуретін ашып, жалпылаба банияға түсуге шариғатымыз рұқсат бермейді. Адамзат баласының өзге бір адамның әуретіне қарауы өте үлкен күнә, үкімі харам болып есептелінеді. Сол себепті әрбір адам ондай қоршаған орталық монша болатын болса, моншада әуретін жауып түсу керек. Ал енді оған рұқсат берілмесе, ондай банияларға мұсылман адам бармауы керек. Біреудің әуретіне қарау, немесе өзіңнің әуретіңді өзгеге көрсету шариғатымызда ең ауыр күнәлерден болып есептелінеді. Енді сондай қатты жуынуды талап етіп тұрған болса, сондай жеке азаматтарды қабылдайтын камерасы бар моншаларды іздеп табу керек. Кабинасы бар, кабинасы бар. Зуля, музыка туралы екі пікірде. Енді ғалымдарды айтып жатыр ғой. Өзім кішкентай кезден харам деп естіп жатырмын дейді. Жалпы бұл музыка мәселесіне келген кезде ғалымдар екі көз қараста. Бұны кескінді түрде музыка атаулының барлығын харам деуге хақымыз жоқ. Өйткені ғалымдардың арасында пікір талас бар. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның дәуірінен, пайғамбарымыздың өз өмірінен болған оқиғаларды ғалымдар келтіреді. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір күні үйінде демалып жатқан кезде екі күн қыз бір ғазауатта марқұм болғандарды еске алып өлең айтып жатты дейді. Сол кезде пайғамбарымыздың досы Абу Бакр пайғамбарымыздың үйіне кіріп келіп, пайғамбардың үйінде де шайтанның сырнайы тартылып жатырма дегенде пайғамбарымыз: «Ей Абу Бакр, тыныш, оларды жайына қой, өлеңін айта берсін» деген. Міне осы дүниелерге сүйене отырып, Абай атамыз айтқандай, әннің де иесі бар, ессізі бар деген айтқандай, отан, ана, бауырмашылдық туралы әндерге, яғни терме, жыр дастандарға рұқсат етілген, ал енді адамды иманнан алыстататын, қандай да бір сезімге құлататын әндер болатын болса, шариғатымыз кескінді түрде тыйым салған. Сол себепті ғалымдардың арасында пікірталас болған дүниелерге сіз бен біз кескінді түрде баршасын жаппай харам деуден сақтануымыз керек. Қаза намаздар, бес уақыт намаздың сүннет намаздарымен жабылуы мүмкін бе? Жалпы шариғатымыз бойынша парыз орындалмаса қарыз дейді. Парыздар міндетті түрде орындалу керек. Бірақ пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның көрсеткен үлгісіне сай таң намазының қазасы, таң намазы қаза болатын болса, сүннеті парызымен қоса өтелуі міндет дейді. Ал енді қаза намаздардың сүннеті өтелуі міндет емес, өтеліп жатса, ол өте үлкен сауапты іс болып есептелінеді. Меруерт ханым, баламның есімін Аят деп қойып едім. Бұл есім нені білдіреді дейді. Аят деген белгі деген мағынаны білдіреді. Жалпы бұл есімді қоюға ешқандай тыйым жоқ.
жақсы есімдерден Алла перзентіңіздің өмір жасын ұзақ етсін.